Айару, сен сабағыңды оқыдың ба? Жоқ. Енді не істеп отырмыз? Мына артық заттардың барлығын жабамыз. Сабақ оқу керекпіз. Өзің құрбыларыңды қарашы. Сабақтарын оқып, олимпиадалардың бәріне қатысады. Соларды мақтайды да жатады әйтеуір. Сабақ оқу керекпіз. Болды. Иә, кейбір отбасында өз баласынан гөрі жұрттың баласын жоғары қоятын әдет бары рас. Қай ғасырда пайда болған ұғым екен белгісіз. Әйтеуір, өзгенің баласы артық көрініп тұратындай. Анашу, мен далаға шықтым. Қайда? Далаға баскетбол ойнауға. Қайдағы баскетбол, дала сап-салқын. Жұрттың баласы деген кітап оқып, ел аралап, тіл үйреніп жатыр. Болды үйге кіреміз, қайдағы доп? Желігіп, үйде бол. Санасында жұрттың баласы мықты деген ой қалыптасқан баланың өзіне деген сенім жойлады. Көп атана өзге баланы мақтау арқылы перзентінің ынтасы мен жігерін қайрауы мүмкін. Бірақ олады соң нәтиже беруі екі талай дейді мамандар. Жұрттың баласының өзінің тәрбиеленіп жатқан отбасы бар, оның өзінің алға қойған мақсаты бар, оның өзінің бір жасап жүрген бір әрекеттері бар. Ол соған өзін сай деп есептейді, соған сәйкес бір жұмыстар жасайды. Ал сіздің балаңыз, ол да өз алдына бір бөлек тұлға, өз алдына бөлек адам. Атана баланы өмірге махаббатпен, сүйіспеншілікпен әкелгеннен кейін сол қалпында қабылдаса, негізі балаға сол жеткілікті, одан артық ештеңені қажет жоқ. Міне осылайша, сіз бір ғана салыстыру нәтижесінде ең мықты IT маман шығатын баланың сенімін тұншықтыруыңыз мүмкін. Бәлкім жол сілтемін деп әлемді бағындыратын спортшының қабілетін жоқ қыласыз. Балаңыз өмірдегі өз орнын адаспай тапсын десеңіз, бойындағы қабілетін ашуға көмектесіңіз, дамытыңыз. Біреумен салыстыруға асықпаңыз. Әр адамның өзіндік ерекше қасиеті болатынын ескеріп, мүмкіндіктерге жол бастаңыз. Сіздің балаңыз жұрттың баласынан әлде қайда мықты маман болып шығуы мүмкін ғой. Анашы, мен далаға шығам. Ау? Мен далаға баскетбол ойнауға шығам. Баскетбол ойнауға дейсің ба? Бүгін дала салқынын салқындап қаласың, балам. Біз мүмкін әкеңмен ақылдасып, сені үйірмеге жазамыз ба? Мен байқайым, сен спортпен жақсы шұғылданып жүрсің, сен жақсы спортшы шығады. Сөйтейік, иә? Жарайды, анашым, рахмет саған.